белгілі шығыстанушы, түріктанушы, мәдениеттанушы ғалым, қазақ дипломатиясының қайраткері Мұрат Әуезов мұқтажылығы 80 жасқа толып отыр. 1943 жылы қаңтар айының 1-ші жұлдызында Жамбыл облысы Меркі кентінде дүниеге келген. Ол мәдениеттанушы, ғалым, дипломат, мемлекет және қоғам қайраткері. Құрметті оқушылар, енді бүгін Мұрат Әуезовтың 80 жасына орай сіздерге Мұрат Әуезовтың өмірімен таныстыратын кездесу өткізіп жатыр. Енді Мұрат Әуезов жаңадан мына апайларым айтып кетті ғой, ол деген мәдениет Қазақстан Республикасының қоғам қайраткері болған кісі, Мұхтар Әуезовтың ұлы. Енді сіздер қазір осыдан кейін мына келіп кітап көрмені көріп, одан ары қарай толықтырып, біздің айтқанымызды осының іштерінен ары қарай өздері оқып алыңдар.